Ұстаз, мен намаз оқығым келеді дейді. Бірақ бір тойда дейді? Бірақ тойда билеймін дейді. А, оқи берсем бола ма дейді. А, намазда, тойда билейсің ба? Оқи бер намазды, бастай бер. Сондай дәрежеге жетесің, намаз өзі орын алып келеді жаным. Бастай бер. Біреу арақ ішіп жүр ме, намаз оқимын десе, оқи бер деп айтамын оған да. Жоқ, енді қоя алмай жатыр, алкаш, темекі шегеді, қоя алмай жатыр. Не істеу керек енді? Сен бар, кет жоғал деп қумаймыз оны. Оны шақыра береміз, кел. Инна салата танха анил фахша вал мункар, намаз адамды түзейді. Енді оны қазір арам, сен кәпірсің, сен тозақысың дегеннен сен не істейсің? Өзгересің бе сен? Тойды қоясың ба? Биді қоясың ба? Жоқ. Мен сенің жұмысым дінге шақыру. Мен сенің дінге кіргізу, дәмін татқызу, сондай ләззатын саған беру, содан кейін өзің қоясың. Сен келе бер жаным. Келе бер. Намазың қабыл болады, не переживай. Енді танец живота билемесең болды, кішкене елдің бәрін жүрегін қоздырып, тойдан кейін еркектің бәрі ажырасамыз деп, сен аламыз деп кетпесе болды. Қыздардың бәрі ажырасып, саған тиіп алып жүрмесін жаным. Кішкене ма иманды билесеші сәл-сәл. Чуть-чуть иманды биле.